Ақтауда жедел сатымен жоғары қабатқа көтерілмек болған 10 шақты адам шақтаға құлап кетті. Лифт ішінде қалған тұрғындар есікті әрең бұзып, өз күштерімен сыртқа шыққан. Ал сол үйде тұратын азаматтардың айтуынша, лифт бұған дейінде бірнеше рет тоқтап қалған екен. Жедел сатын апаттық жағдайға жеткізген құрылыс компаниясының салғырттығы дейді тұрғындар. Көп қабатты үйдің жедел сатысы заңсыз іске қосылған болып шықты. Мынау лифтіден құлап қалдық біздер. Қарайған адам болып, нанғараңыз. Бұл жедел сатысы шақтаға құла өз беттермен сыртқа шығып жатқан тұрғындар. Үлкендер қорқып қалған балаларын тыныштандыр алмай әлек. Оқыс оқиға Ақтау Плаза тұрғын үй кешенінде болған. 10 шақты адам мінген лифт кенеттен төмен қарай құлдилай бастаған. Біз қазір 10 адаммен бірге жертөлеге құлаған лифттің ішінде тұрмыз. Осының ішінде авариялық жағдайда қалған тұрғындар лифттің есігін осылай бұзып, адамдардың көмегімен сыртқа шыққан. Тұрғындардың айтуынша, осы лифт бір рет емес, бірнеше рет тоқтап қалған. Мен екі рет тұрып қалдым ол лифтте. Лифттің іші шумлы тұрады, тарылдап, баламен мінгенде мүмкін емес. Лифт дұрыс жасамайды. Южно-корейский лифт салу керек, бізге турецкий лифт салып берген негізінде. 1000 килограмм деп айтады ғой енді, бірақ та ол дірілдеп зорға жүреді. Тұрғындардың айтуынша, құрылыс компаниясы бұл үйді қолданысқа былтыр берген, ал компания құрылтайшысы тұрғындарға пәтер кілтін тек жөндеу жұмысы жасау үшін тапсырғанын айтады. Әрі жедел сатыдағы апаттық жағдайға қоныстанғандардың өздерін кінәлайды. 500 келі салмақты көтеретін жедел сатыға 10 адам мінген кезде техника оны көтермейтіні белгіледі деп отыр. Лифті деген оны көтермегенде 0-ге барады, 0-ге барғаннан кейін ол загрузка болады. 0-ге барғаннан кейін загрузка болған кезде адамдар паниковать етіп, есікті сындырып, бұзып шығып кеткенде. Ал тұрғын үйге жедел саты орнатқан Ақтау лифтілер серіктестігі құрылыс компаниясы лифтіні іске қоспас бұрын әкімдікке арыз жазуы тиіс дейді. Әкімдік тексеріп, техникалық қызмет көрсететін компанияға тапсыру керек болған. Лифтін тоқтатып тастаймыз деп, тоқтатып тастаймыз. Жоғарғы этаждарда үлкен адамдар бар, түсе алмайды, міне алмайды. Біз сосын көзімізді жұмамызда заңға қайшы лифтіні қосып береміз. Біздің кінәміз сол. Ал әкімдіктің мәліметінше қалада 965 жедел саты бар, оның 217-сі уәкілетті органда тіркеуде жоқ. Махаббат Нұржанқызы, Мұхаммед Шаткам, Информ бюро, Маңғыстау облысы. Елімізде болып жатқан ең өткір шынайы өзекті ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, онда Информ бюроның YouTube арнасына жазылыңыз. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыз. Сөздің шыны керектің барлық саны да осы жерде сақталған. Информ бюро, ақиқатын айтайық.